Бүгін үй жағдайында сіздермен іші осылай үріліп пісірілетін бауырсақ пісіретін боламыз. Менің Instagram парақшама және де YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізге ең алдымен жылы сүтке қант және тұзымызды саламыз. Одан кейін бөлме температурасында тұрған қаймағымызды саламыз. Осылай араластырып аламыз. Одан кейін ашытқымызды және де сұйық майымызды құйып, тағы да жақсылап араластырып, бетін пищевой пленкамен жауып, 15 минутқа жылы жерге қоя тұрамыз. Одан кейін барып, ұнымызды електен өткізіп, 2 бөлікке бөліп, немесе 3 бөлікке бөліп саламыз. Бірденнен салмаймыз оның барлығын. Міндетті түрде електен өткізіңіздер, сонда қамырларыңыз өте жақсы шығады. Мен бірінші осылай араластырып аламын венчикпен. Венчикпен жақсылап қою болғанша кішкене араластырып, одан кейін қолымызбен жақсылап қамыр илейміз. Шет-шетіндегі жағылғандарын ұнмен кетіріп аламыз. Осылай жақсылап жұмсақ, қолға жабыспайтын әдемі қамыр илейміз. Қамырымызды илеп болғаннан кейін бетіне кішкене ғана сұйық майды тамызып, осылай жағып, әдемілеп барлық шетіне жағып шығамыз. Одан кейін бетін пищевой пленкамен жауып, ауа кіргізбейтін деп, жылы жерге қойып қоямыз. Қамырымыз мінекей біздің ашыды. Мен осы аралықта қамырды 2 рет басқан болатынмын. Бір 30 минуттан кейін бір басыңыздар сұйық маймен, одан кейін барып тағы да 30 минуттан кейін осылай әдемі көтеріліп шығады қамырымыз. Қамырға мүлдем ұн, су тигізбейміз, тек қана сұйық маймен жұмыс істесеңіздер болады. Мен бауырсақтың ішінің қамыр болып тұрғанын қаламаймын, сондықтан да жұқа етіп жаямын. Осылай менікіндей етіп жұқа етіп жайсаңыздар, іші үріліп піседі. Осындай бауырсаққа арналған домалақ кольцоны қолдандым. Осылай кесіп аламыз. Әр пышақпен де 4 бұрыштетіп кессеңіздер болады. Әркімге әрқалай пішінде кесіп алыңыздар, өздеріңізге ұнағанына қарай. Барлығын кесіп алып, осылай одан кейін майлықпен 20 минутқа бетін жауып қойып қойыңыздар. Қызып тұрған майымызға осылай 5-6-таудан салып пісіреміз. Осындай шұңғыл ыдыста пісірген ұнайды домалақ бауырсақтарды. Екі шетін аударып жақсылап пісіріп алыңыздар. Бұл бауырсақтар тез піседі, себебі құрамында қант болғаннан кейін оттарыңызға қарай тез пісуі мүмкін. Міне бауырсақтарымыз дайын, іші үріліп пісті. Осы рецепті пайдаланып пісіріп, жақындарыңызды қуантыңыздар. Менің Instagram каналыма және YouTube каналыма тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып кетулеріңізді өтінемін. Сау болыңыздар.